Дүниежүзілік көшпенділер ойындар аясында арқан тартыстан тартысты жарыс өтті. Сайысқа дене шынықтыру және спорт басқармасына қарасты 20-ға жуық мекеме өкілдері қатысып бақ сынасты. Сайыс қорытындысына сәйкес жеңімпаздар мақтау қағаздарымен марапатталып бағалы сыйлықтарға ие болды. Төлі спортты түлетіп ел арасында насихаттау басты мақсат деген Ермек Дәрменов алдағы уақытта арқан тартыс спортын жүйелі насихаттап ұлттық брендке айналдыру керек екенін атап өтті.